Батыр бабамыз Бауыржан Момышұлы бір сөзінде біріншіден бесік жырын айтатын келіндердің азайып бара жатқанынан қорқамын. Екіншіден немерелеріне ертек айтып бере алмайтын әжелердің көпейіп бара жатқанынан қорқамын. Үшіншіден дәстүрді сыйламайтын балалардың өсіп келе жатқанынан қорқамын деген екен. Ал біз неден қорқамыз? Армысыздар, қымбатты көрермендер, отбасылық өмірдің қыры мен сырына арналған сыралғы хабары. Бүгін біз тікелей эфирде жұмыс жасаймыз. Бізге хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз 4017-57, қала коды 872-82. Олай болса, бүгінгі студияның құрметті қонақтарымен таныстыра өтейін. Ардагер ұстаз, білім беру ісінің үздігі, ертегілер әлемі кітабының авторы Жұмабала Балақаранова бүгін студиямызда қонақта. Жұмабала апа, қош келдіңіз. Келесі қонағымыз психолог Айгерім Сайранқызы. Студиямызға қош келдіңіздер. Уақыт бөліп бүгінгі сұхбатымызға келгендеріңізге алғыс білдіреміз тағы да. Енді жалпы мынадан бастайықшы, бүгінгі бала не көреді? Жалпы жаңағы айтады ғой, көпсі ертегі тыңдамайды, иә, жаңағы телефонға байланған балалар қазір көп деп. Енді осы бүгінгі күнгі балалардың өмір сүру үрдісін көріп отырып, шынымды айтайын, мен кереметтей уайымдаймын. Осылардың келешегі қалай болады екен деп. Өйткені жаңағы балалар кәдімгі мына телефонға байланған. Бір минут қолдарынан тастамайды оны. Жатса да сол телефон қасында, отырса да сол телефон қасында. Оның үстіне мына қашықтан оқыту жақсы болды. Ертеден қара кешке шейін ол сабақ оқып отыр ма, жоқ басқаны көріп отыр ма, дайындалып отыр ма, біз біле бермейміз. Оны бақылап, қадағалап отыру да мүмкін емес. Өйткені әке шешелер жұмыста. Біз болсақ та, біздің де өзіміздің енді үйде отырсақ та басқадай шаруаларың болады. Қарап отырсаң, осыған байланған. Енді бұлардың негізгі сонда көретіндері, мен айтпаймын, мына отандық өнімдерді көріп жатыр деп айта алмаймын. Шетелдік. Шетелдік. Жаңа кәрістердің сериалдарын көреді, ересектері. Сосын кейін жаңағы ағылшындардың, американдықтардың өнімдерін көреді. Кішкентайлар тіпті құрып кеткенде Ресейдің жаңағы Машасы мен Медведін көреді. Мән мағынасы жоқ. Жоқ. Мысалы, мен ана Маша мен Медведті былай қарап отырсаң, көңілді балаларға сондай бір жеңіл күлдіргеніне көңіл күйін жақсартқанына жақсақ шығар. Бірақ қарап отырсаң, ана қыз шайтан ғой. Ана қыз шайтан ғой, оны не тәрбие беріп отыр анаған? Оны көрген біздің... Бүлдіргеннен басқа дымы жоқ дейсіз. Біздің оны көріп отырған кішкентей сәбилеріміз Маша болады ғой, барлығы естері танып, бәрін бүлдіріп, бірдеңені шағып, бірдеңені құртып. Ана аю байқұсқа жаным ашиды. Аю біз боламыз да отырамыз ғой. Ана Маша біздің немереміз солай болып шығады. Оның ешқандай... Бәрі соны қайталайды дейсіз ғой. Бәрі соны қайталайды. Өйткені ол оның үстіне баланың сол жастағы, сол дәрежедегі танымына ана жылдам қабылданатын бәле. Ол бір орнағаннан кейін жас кезінде біз баланы неге кішкентайынан бастап оқытамыз? Балабақшада оқытамыз, одан кейін барып мектепте оқытамыз. Оның кішкентайынан бастап оқытатын себебіміз жас кездегі баланың ақыл есі, қабылдауы өте жоғары дәрежеде. Қазір біз, мысалы, қазір оқығанымызды қазір оқимыз, ұмытып қаламыз, сосын барып қарамасаң есіңе түспейді. Ал олар жылдам қабылдайды. Бұлар тура губка дейді ғой, паралон сол сияқты жаңағыны суырып алады ғой. Сосын кейін қарап отырсаң, ана жер тепкілеп деп жылағандары, сосын кейін деп бірдеңені, соны жасайды. Ана кішкентай, апа, өзіңіздің балаларыңыз көре ме, немерелеріңіз? Менің немерелерім енді көрмейді деп айта алмайтын барлығын көреді. Айта алмаймын. Тіпті үлкендерді көреді осы Маша мен деген. Менің өзімнің немерелерімнің қолынан телефон түспейді. Енді кейде қуанамын ана кішкентайлардың балабақшаға барып жүргеніне. Балабақшада бір уақыт телефонды үйге тастап кетеді ғой, әйтеуір балабақшада тәрбиешімен болады. Сондықтан мен осы шетелдік өнімдерді балалардың жаңағы қарауына бір шектеу қойылса, ана әлеуметтік желіде отырам ғой, сонда Қырғызстанда пәлен нәрсеге шектеу қойыпты, интернетке пәлен жерде барлық жерде негізі шектеу қойыпты деп жатыр. Соны біздің Қазақстан неге қоймайды екен деп ойлаймын. Не пайда тауып жатыр одан сонда? Жоқ әлде жаңағы өнімдердің барлығының ақшасын көптеп төлеймін екен,
қымбат беремекен, қымбат ақша беремекен бұларға, соны көрсеткен үшін. Мен соны ұқпай қойдым, бірақ енді оның барлығының төлемі біздің келешек жастарымыз, біздің өсіп келе жатқан балаларымыздың ұрпақтың сана сезімімен төлеп отырмыз ғой біз оны. Өте жақсы айттыңыз. Расымен де қазіргі мультфильмдер баланың психологиясына қалай әсер етіп жатыр. Бүгін біздің студиямызға психолог Айгерім ханым келіп отыр. Айгерім ханым, айтыңызшы, жалпы бала қазір не көреді? Жалпы мүмкін ол бір заманның жаңағыдай талабы шығар. Мүмкін оны бала көру керек шығар. Мүмкін. Сіз қалай ойлайсыз? Жалпы қазіргі таңда балалар көретін нәрсе, жаңа біз Жұма бала апамыз айтып кетті ғой, Маша Медведь деп, Трансформер, Губка Боб деп. Қазіргі уақытта жастар одан да несін көреді. Қазір бізде кішкентай бүлдіршіндер Настя папа дегенді көреді. Настя и папа. Диана и Рома. Өйткені мен өзімнің кішкентай қызым да бар, ұлым да бар мысалы. Мен шыны керек мысалы екі баламды өздері екі түрлі дамып келе жатыр. Өйткені мен ұлым да үнемі қасында болдым да, атасы да апасы да оларға жаңағыдай көп нәрсе үйретті. Ал енді қызымды мен жұмысқа шығып кеттім ғой, сол жұмысқа шығуыма байланысты ол қыз бала қазір өзіне не ұнайды соны ғана көреді, және өзіне не ұнайды соны ғана жасатқысы келіп отырады. Бірақ та өзіңіздің балаларыңызға анализ жасап отырып айтып отырсыз ғой? Иә, анализ жасап айтып отырмын. Бірақ та мен көп жағдайда қазір мысалы осы балалардың ол сіз жаңа айтасыз ғой, мүмкін заман талабы шығар деп, иә, расымен де мүмкін заман талабы шығар деп ойлаймын. Өйткені мысалы менің балаларымды үшеуі де қазір үш тілді меңгеріп кеткен. Ағылшынша да, орысша да, қазақша да сөйлейді. Сол ненің арқасында, мысалы сол көргеннің арқасында. Бұл жаңағы плюс жақтары дейміз ба, қалай айтамыз? Иә, мүмкін плюс жақтары шығар. Пайдасы. Ол енді рас нәрсе, бірақ та, иә. Ал одан кейінгі мысалы жаңа енді ол баланың психологиясына ол қалай әсер ету керек дейтін болсақ, мен ойлаймын ең бірінші ол ата ана өзінен бастау керек. Қалай? Ата аналар қазіргі таңда ата аналардың өздері кітап оқымайды. Ертегі тұр ма? Қарапайым кітапты алып отырып оқымайды. Мысалы біздің кезең, біздің уақыт қалай болды? Мысалы біз апа атамыздың кітап оқығанын көрдік. Ұлан газетімен арнайы жазылатын, мысалы менің апам Балдырғанға да арнайы жазылатыншы. Соны бізге оқып береді, не болмаса бізге оқытқызатын кәдімгідей отырғызып. Енді ол кезде жаңағы дәл қазіргіндей интернет жаңағыдай дамымаған кезі. Ал қазір бір ақпаратты біз газеттен оқып бір апталап күтіп отырғанша, жаңағы қазір шықса бірден жаңағы 5 минут болмай сол ақпаратты біз біліп отырамыз телефоннан. Ол рас нәрсе, иә, бірақ та мысалы дәстүр деген нәрсе бар да. Мысалы білесіздер, мысалы Американың Құрама Штатында да, мысалы Корея болсын, Англия болсын, әлгі деген газеттер оқылады. Оларда кәдімгідей ол кәдімгі сіңіп кеткен нәрсе, ол газет таңғы уақытта алып келінеді деген сияқты, иә. Ал бізде сол нәрсені біз өзіміз жойып алып отырмыз да. Неге мысалы қазіргі біздің сол апаларымызға отырып сол бірге қосымша газетке жазылған кезде өз балалар үшін жазыласыз. Мүмкін ол екі апталап келсін, бір айдан кейін бір келсін, иә. Бірақ сол келген кезде балаға қуантып, мінекей келді сенікі, оқиық бірге деп соны алып оқып. Біз өзіміз сол дәстүрді сіңдірмейміз. Айгерім ханым, демек ата аналар өздері кінәлі. Бар ондай. Иә. Рас нәрсе. Енді ата аналар деп айтпайық, енді мүмкін ол кісілердің өзі ертегі тыңдамағаннан жаңағы балаларына ертегі оқып бермейтін. Жұма бала апа, сіз қалай ойлайсыз? Мысалы сіздер, сіз енді жалпылама айтыңызшы, сізден айта алмаймыз ертегі оқымайтын әже деп сізге қарап айта алмаймыз. Себебі өзіңіз осы телеарнада балаларға қаншама жаңағы ертегі оқып беретін хабарды жүргіздіңіз. Өзіңіз немерелеріңізге ертегі оқып бересіз. Енді сізден басқа да ата әжелер, қазір менің уақытым жоқ, балаларыңа өздерің қараңдар, иә, ондай ата әжелер жоқ емес, бар. Иә, бар, ондай арасы. Өз баламды өзім бақтым, өз балаңды өзің бақ дейтіндерді өзім құлағыммен естігендерім бар. Ол дұрыс емес. Біз енді жалпы адамзаттың өзінің өмірдегі алатын орны ұрпақты тәрбиелеп өзінен кейін ұрпақ қалдыру ғой. Ең басты мақсат осы ғой. Ұрпақ өсіру, ұрпақты тәрбиелеу, оны артына адам етіп қалдыру. Кәдімгі бір қоғамға пайдалы тұлға етіп тәрбиелеу. Онда Жұма бала апа, айтыңызшы, неге әжелер ертегі оқымайды? Соны айтайын деп отырмын. Жоқ, әрине бар енді, оқитындары бар шығар енді бірең-сараң. Соны айтайын деп отырмын. Біз кей жағдайда
осы әжелердің өзінен кеткен қате деп ойлаймын. Жаңағы өз баламды тәрбиелеген, өз баласын өзі тәрбиелесін деген әженің үлкен қатесі сонда. Жарайды, ол өз баласын өзі тәрбиелесін. Оны тамақтандырады, киіндіреді, қол тиген уақытта қарайды. Заманның ағымы өзгеріп кетті ғой. Қоғам алдыға қарай кетіп бара жатыр. Қызмет істемесе тағы да болмайды ғой, күн көріс керек қой. Ол баланы өмірге әкелгеннен кейін оларды тамақтандыру керек, киіндіру керек, оларды өз мәнінде оқыту керек, тәрбиелеу керек. Әке шешесі оныменен кешке шейін шұғылданып отыруға уақыты жоқ. Біз сонда не істеуіміз керек? Мен өз тәрбиелесін деп мен шалқамнан түсіп жатқаным бола ма екен? Ол менің ұрпағым ғой. Әрине, апа енді ертегі оқығанға бір көп уақыт кетпейді. Бір сағаттың көлемі ғана. Көп уақыт кетпейді. Соны ата-аналар, қазіргі ата-аналардың көбісі жас ата-аналар, біздің балаларымыз. Тіпті кейбіреуісі немерелеріміз әуелі. Бұл сол бір белгілі бір уақытта белгілі бір үрдіс үзіліп қалған сияқты. Үзіліп қалған бір үзіліс бар. Соны қайта біз қалпына. Сол қалпына келмей жатыр. Соны қалпына келтіру қиын болып тұр қазір. Өйткені қазіргі жас ата-аналардың көбісінің өзі жүрдім бардым қарайды. Жұмабал апа, не себепті деп ойлайсыз? Осы әлеуметтік желінің тіптен дамып кеткеніне байланысты деп ойлайсыз ба? Әлеуметтік желінің дамып кеткеніне байланысты емес. Әлеуметтік желден оның жаңа айтып отыр ғой психолог қызым, пайдасы да бар, зияны да бар деп. Зияны жағын, пайдалы жағын саралай білуіміз керек. Әркімнің өзінің санасында бір өлшем болу керек. Сол өлшемге сыйғызып, соның шектеуінде қабылдай білу керек. Ненің пайдалы, ненің пайдасыз екенін алдымен өзі зерттеу керек. Сосын кейін барып балаға оны беру керек. Дұрыс айтасыз. Бұл жерде сол үрдіс үзіліп қалып отыр. Мысалы кейде қазіргі жас ата-аналар бүйтеді. Әсіресе мына қашықтан оқыту кезінде желіде көп отырамын мен. Көп отырғанда бір еркенен отырмаймын. Үйде отырсаң да қоғамда болып жатқан ағымды біліп отырғың келеді, араласқың келеді қоғамменен. Сонда қарап отырсам көбісінің айтатыны, мұғалімдер сонда не істейді? Мұғалімдер үйде жатып ақша алып жатыр, мұғалімдер сөйтпеді, мұғалімдер бүйтпеді. Ол мұғалімнің баласы ма? Мұғалімнің баласы ма? Ол өзінің баласы. Ол қайта мұғалімге қолдау көрсетсін. Мұғаліммен бірлесіп барып, баласының бір жақсы тұлға болып қалыптасуына ықпал етсін. Дұрыс айтасыз, жұма бала апа. Рахмет. Енді Әйгерім ханымнан сұрайықшы. Әйгерім ханым, жалпы жаңағы айтамыз ғой, телефонды береміз иә балаларға, бергеннің өзінде қадағалауымыз керек деп. Бірақ біз қадағаламаймыз ғой. Соны қалай қадағалау керек? Жалпы айтыңызшы, не көріп отырғанын, қандай жаңағы мультсериал көріп отырғанын, иә? Енді біз отандық мультфильмдерді көр деп баланы мәжбүрлей алмаймыз, өйткені жаңағы айтады, мен маған қызық емес. Енді анау шетелдік мультфильмдерді қарасақ, жылдам қозғалатын машаның өзі қалай адамды баурап алады, ана айтқан кезде красочно деп айтып жатады ғой, тіптен балалар солай айтады. Енді тағы да мен өзімнің басыма өткен жағдайдан, жалпы мысалы мен қазір өзімнің ұлым 5 жасқа келді, қызым 3 жасқа толып отыр. Мен кішкентай кезінен ұлыма, мен ең басында екеулерін, мысалы, сотка берген кезде, мен шыны керек 2 жасқа дейін қолдарына сотка ұстатқан жоқпын. 2 жасқа дейін. Тіптен жылап жатса да? Жылап жатса да, қосам, бірақ өзім ұстап отырам. Ерінбеймін. Күнде жатар алдында, не болмаса, бір уақыт мезгіл болады ол, бос уақыт кезеңдер, әсіресе жексенбі күні. Сол кезде не әкесі, не мен бүйтіп қолымызға ұстап жатамыз соткіні. Соны қарап атады бала. Жаңағы синий тракторы бар, жаңағы машина. Өзіңіз қосасыз мультфильмді. Енді сіздерде синий трактор деп отырсыз, оның өзі шетелдік жаңағы соны қосып беріп отырсыз. Қосып береміз, иә. Және біз жалғыз оны емес, сонымен қатар жаңағыдай ерте өстік несін көреміз, кәдімгі дискісін алып қойып ерте өстік. И және де көбінесе мен жаңағы қазақ тілінде көрсетуге тырысамын да, кәдімгідей. Әйгерім ханым, сөзіңіз аузыңызда, қазір жалғастырамыз. Біздің тұрақты көрермендеріміздің бірі Раушан апамыз байланысқа шығыпты. Саламатсыз ба, Раушан апа? Қайырлы кеш, саламатсыз ба? Сәлем бе сіздеріме. Жадырап отан, бүгін мына бала не көреді деген тақырып алынып отыр екен. Бұл өте өзекті нәрсе, өте керекті, халыққа керекті нәрсе. Сонеке мына қонаққа келіп отырқын, жұма бала, қатарлы шығармыз, сізді сыйлаймын. Сіздің ана бұрынғы бір ертегілеріңіз телеарнаға шығып,
көріп отырғанда немерелеріміз тыңдап отыратын. Иә, өте жақсы. Бәріміз сол ертегілерді тыңдап өскенбіз. Оны сағынып жүрміз. Сонан кейін мынау балық басынан шірет дейді. Жаңа бала не көреді дейді. Соткіні неше түрін көрсетеді. Телеарнаны өздері бұзып отыр. Бұны қарап, тексеріп отыратын мәдениет министрі қайда қарап отыр? Білім министрі қайда қарап отыр? Неге біз ата-ананы, мұғалімдерді кінәлейміз? Бұрындар біздің заманымызда мұндай бәлені көрмей-ақ осы керемет болып жаңағындай өмір сүргенбіз. Енді қазір ана онлайн деген сабаққа мен қарсымын. Өйткені ол сабақ оқымайды, ана ненің ішінде оның не бәле, не неткенің бәрі мысалы көріп жатыр. Дұрыс айтасыз. Енді былай қарағанда онлайн деген сабақ емес. Просто ана ата-аналардың миын ашты деп отырған нәрсе. Сондықтан да жұма бала қатарым айтқым келеді. Сіз осы мынау балаларға ертегі айтатындай жағдай, ертегі айтатындай жағымда телеарнаға шығуыңызды тілейміз. Раушан апа, жұма бала апаның ертегілер деген жаңағы кітаптары жарыққа шыққан болатын осыдан бірнеше жыл бұрын, иә? Мына кітабы жаңадан шыққан ертегілер әлемі деген өте керемет ертегілер бар ішінде. Одан кейін өзіңізге бір сауал қойсам, өзіңіз немерелеріңізге ертегі оқисыз ба, жалпы оқыдыңыз ба? Оқимыз. Мен өзім мынау Обл книготорг деген болған, соның мынау нағыз мекемесінде қызмет атқарған. Менің үйім толғаның бәрі кітап. Сондықтан мен балаларым жаңа ол кезде орыс мектебін орысқа тәуелді қылды ғой. Бірыңғай орыс мектебінің орысша кітаптарды жинап орысша оқыды. Енді келіп енді қазақ болмай жатырмыз. Сондықтан да енді мына қалайды орысша кітап оқыса да, мен айтам, орысша сөйлемейсің, орыс мектебін бітірді. Үйде отырғанда қазақша. Адаммен сөйлескенде тек қана қазақша сөйлесесің. Дұрыс, Раушан апа. Рахмет, Раушан апа, хабарласқаныңызға. Рахмет. Алғыс білдіреміз сізге. Әйгерім ханым, сөзіңізді жалғастыра беріңіз. Енді мен осылай жасадым. Ендігі кезекте мен мысалы балама үнемі айтамын, көрсететін, көретін нәрсеңді маған алып кеп көрсет деймін. Не әкеңе барып көрсет, көруге бола ма деп. Ол міндетті түрде сол қалыптасып кеткен ода. Қазір сұрайды. Сұрайды. Алып кеп көрсетеді. Күніне қанша уақыт бересіз телефонды? Күніне ма? Шынымды айтайын, мен қазір күніне бір өзі біз жұмыс болып жатады ғой, жаңағындай бір жұмыс істеп жатқан уақытында, не болмаса қазір бізде онлайн ғой, біз студенттерге сабақ беріп отырамыз. Сол кезде бір мешать етпесін, телефон көре тұр деп. Сол арада болады, жаңағындай көреді. Не болмаса бір уақытта мысалы телефон өшіп қалған жағдайда мен ұзақ уақытқа дейін телефон зарядкаға қоймаймын. Не болмаса жаңағыдай вайфайды аламын да өшіріп тастаймын телефондағы. Істемейді. Болды, істемейді. Сосын кейін өзінің машинасымен күнделікті өзінің бір белгілі бір мөлшерде көріп отырады. Мөлшерде уақыты бар көретін, иә, расымен де ол. Енді мысалы енді алдында өзі күлдіртіп айтады да, сосын кейін жаңағыдай кітап ұстап апты қолына. Соны айтады, мама, мен қашан мектепке барамын депші, менен сұрап жатыр, мама, мен қашан мектепке барамын деп. Соны айттым, неге сұрап жатырсың, жақын арада барасың ғой мектепке десем. Мен де сен сияқты осылай отырғым келеді дейді, кітап оқып дейді. Енді оған кітаптың ішіндегі жазулар қызық болып жүр. Мысалы, мен ойлаймын, ол тікелей ол ата-анаға байланысты. Иә, Айгерім ханым, жалпы қазір баланың психологиясына кеңінен тоқталатын боламыз. Дәл қазір бір бейнесюжетке кезек берейік, одан кейін жалғаймыз. Ертегілер қазақ халқының өмірінде маңызды рөл атқарып келген. Себебі ертегілердің мазмұнында халықтың тұрмыс тіршілігі, салт-дәстүрі, бар болмысы, адамдардың өзара қарым-қатынасы мен мінез-құлқы бейнеленген. Ұрпақ тәрбиесінде ең тиімді тәрбие құралы ретінде ертегілер тілі жеңіл, түсінуі оңай болғандықтан оның балаларға тәрбие беруде ғана емес, олардың тілін дамытуда да маңызы зор. Ерте-ерте-ертеде, ешкі жүні бөртеде, қырғаулы қызылы екен деп басталатын ертегілер балалық шақтың ең жарқын естелігі емес пе? Ал қазір балалардың қызығы басқа, ермегі бөлек. Балғын қиялдары ғаламтормен, смартфонмен ұштасып жатыр. Тіпті бала тілегін тыңдап, өтінішін орындауға құлық танытатын ата-ана да аз. Мұндайда ата мен әженің бала өміріндегі рөлін айта кетпеске болмас. Көпті көрген қарияларымыз немересін жырмен жұбатып, әнмен әлдилеп,
ертегімен еліткен. Қарттардың тәрбиесін көрген бала сөздің қадырын білет, орнымен сөйлеуді меңгерет, тілі тез шығады екен. Мамандардың пікірінше, балаларға ертегі оқудың тағы бір пайдасы, бала көркемділікке, әдеби тілге, риторикаға, жалпы өнерге жақындай түседі екен. Қымбатты көрермен, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырымыз «Бала не көреді» деп аталады. Бізге хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында жазулы тұр. Енді сюжетінде көріп отырмыз ғой, иә. Жалпы қазір балаларға ертегі оқып берейін десең, маған ертегі керек емес. Мен жаңағы ұялы телефоныңды бер, мен содан мультик көріп өзім ұйықтаймын дейтін балалар да бар, иә. Оны жаңағы басқалар емес, өзім де мысалы балам телефон көрмейді деп айта алмаймын. Көреді. Бәрібір де көреді. Иә. Оны қалай арылу керек екен, қазір психолог қанынан сұрайтын боламыз хабардың хабар барысында. Бізге хабарласқан, байланысқа шыққан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба, көрермен? Сәлеметсіз бе, қайырлы кеш. Саламатсыз ба. Мына бұл тақырыптарымыз жүректі мәселе көтеріп отырса, бала не көреді? Мына қазіргі кезде балалар ештеңе де көріп жатқан жоқ. Тыңдасаңыздар, өткен күні қараған кейін балалар далаға шығармаймын. Қорқамыз, сыртқа шығарма, ауыл жер бастың аяғына қоңырау шалып отырмын мен. Дәрі апайларымыз. Мен балалармен кешірек ертек айтамын балаларға күндеп. Өйткені мен 40 жыл мектепте ұстаз болған, пенсияға шығып қазір елімдегі осы балалар болып отыр. Балаларыңыз, апа, немерелеріңіз тыңдай ма ертегіні? Тыңдайды, күнде сұрайды, апа ертек айтты. Әуі ертек ма кеше жатады, е алла құдай, отбасына бала шағаға амандық бере көр десем, қасына немерем билейді. Е алла, апамның пенсиясын уақытында бере көр дейді. Мен соған ертек оқып береміз, оқымаса мен өзім өлең шығарамын, өлең айтып қоямын. Неге жаңағы дақылы күндерге арнайы тартпақ шығарып балаларыма айтсын, жарыстырамын. Керемет, апа, енді апа, өзіңіз ертегі оқисыз, демек сіздің немерелеріңіз жаңағы ертегі тыңдап, иә, кәдімгідей жақсы немере бала өсіп келе жатыр. Енді ертегі айтпайтын әжелер бар. Оларға айтарыңыз бар ма? Әжелерге ертегі айт деп айтар едім. Сонда егер балалар ертегі тыңдаса, мына бастауыш класстағы бірне, кішкентай балалар. Олар жаңағы тіл дамиды ғой. Есте сақтау қабілеті дамиды. Мысалы қазіргі менің мына қалдарым немерем қалымсақ мына онлайн мектеп мына бастауыш класста өте тиімсіз нәрсе. Жоғары класс жарайды, олар түсінеді айтқанда. Бастауыш класстың қасында қолымнан ұстап әріпті үйретіп былай жаз, каллиграфиясын қалыптастыру керек мұғалім. А мына жерде сырттан оқығанға қашықтан қайда каллиграфия балалар деп қаламұстай ойнамайды қазір балалар. Мен байқап жүрмін соны. Рахмет. Тезірек мына ауылдан бәріміз аман есен шығып сол мектебімізге басаға келгеніміз қанша ертегі оқысақ та мектептің жөні бөлек қой. Жақсы, рахмет хабарласқаныңызға. Расымен де, иә, қазір ертегі тыңдайтын бала жоқ қой. Ұялы телефонды бер деп айтады дейтін жаңағы әңгімені көп естейміз. Бұл жайында не айтар едіңіздер? Сол ертегіні біздің балаларымыз көбісі тыңдай білмейді-ау деп ойлаймын. Оны тыңдай білу үшін кішкентай күннен бала сөз үйренгеннен бастап анасы немесе әжесі сол сөз үйренген бірдеңені түсінетін болып бала тілі шығып келе жатқаннан бастап қысқа-қысқа ертегілерді бір оқиғаларды ойдан шығарса да соны айтып жаттықтыра беру керек. Баланы тыңдай алатын қабілетке жеткізу керек. Баланың ол тыңдау да қабілеттің бір түрі, көру де қабілеттің бір түрі. Көргенді қабылдау, тыңдағанды қабылдау дегенде ол да қабілетке байланысты. Сондықтан біз алдымен баланың қабілетін дамытуымыз керек, байқауымыз керек, сосын кейін оны дамытуымыз керек. Сонан кейін мына көптеген ертегілерді мен осы телеарнада істеп жүрген уақытта ертегі күнде ертегі айтамыз. Ертегі кітаптарды көп жинадым. Мен енді оны ойдан шығаратын керемет құлама емеспін. Бұл анау ата бабамыздың қалған халық ауыз әдебиетінің бір үлкен саласы ғой ертегі деген. Сол ертегілерді жинақтап мен соның ішінен мәйегін, тәрбиелік мәні барын, құнды жерлерін,
өзінің фантазиямнан қосып, аяғын мақал мәтелдерменен тұйықтап, солай қортындылап, сөйтіп жазын. Оған қаршы ең жаңағыларды алып оқиым ғой енді, балаларға не айтам деп. Сонда жаңағы ертегінің кітаптарының көбісі өте нашар жазылған. Түсініксіз. Түсініксіз. Соны жазған уақытта, соны біреу корректировать еткен шығар. Біреу соны редактировать еткен шығар. Соған неге мән бермеді екен деп мен кейде ойлаймын. Кейде бір ертегілердің ішінде мынандай бір әбес нәрселер де бар. Әй, түлкі, сен не істеп отырсың десе, мен ойып жеп отырмын, құйрығым деген жаман сөзбен айтады. Соны бізде бала оқиды ғой, оны үлкен кісілер оқымайды. Қалай соны жіберген дейсіз? Қалай жіберген енді. Сосын кейін жаңағы бір Нан Батыр деген ертегі әлі ойымнан қалмайды. Сонда наннан кісі жасап, оған жан бітіп, жаңағы нанды жасаған әйел сол кісіменен әрден әйбет болып, күндіз сандыққа салып қойып, түнде шығарып алып, сөйтіп жүр. Ол балаға керегіне оның. Ешқандай тәрбиелік бар. Жалпы ертегіні бала оқиды ғой, үлкен кісіге оның. Сондай нәрсе бар ішінде. Мен соны оқығанда, мен 6 томдық кітап бар, оқып шықтым мен түгелдей. Мың бұртымнан алынған ба, білмеймін мен бар ғой. Өзіңіз таң қалдыңыз. Не? Сәлер бар, соны ақша шығарып, пұл шығарып бастырды ғой енді. Үкіметтің қаржысынан бастырған ол. Жеке адам шығармаған. Соны қараған уақытта бұрында бір цензура деген болушы еді. Жаңағы худ совет дейме, жаңағы көркемдік совет болушы еді. Солардан өткізіп, редакторлар оның басынан аяғына шейін кәдімгідей оқып барып ақшасын алмай ма, редакторлық еткенін ақшалады ғой. Сонда жаңағындайды кездескен уақытта авторға айтпай, мен мынаны ауыстыр. Демек оның өзін жөнді. Иә, дұрыс түсінбеген. Иә. Жоқ, оны ол түсінбеген емес, түсінеді ғой қазақ ғой. Ана кітапты аяғына шейін оқымаған. Мүмкін апа, енді орыстар редактировать еткен шығар, мүмкін иә, басқа орыстар. Орыстар қазақ ертегілерін редактировать етеді. Міне, өтті, бітті, бастырыңдар деп солай кетіп қалған нәрсе. Аха, Жұмабал апа, рахмет. Дәл қазір жарнамаға үзілейік, содан кейін жалғастырамыз. Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта. 40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады. Қан қысымын реттеп, инсульт пен инфаркттан сақтайды. Гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады. Құрамындағы амин қышқылдары қандағы қанттың деңгейін азайтып, оны сұйылтып айналымын реттейді. Белсіздік пен семіздіктен арылтады. Өкпенің созылмалы аурулары кезінде пайдалы. Тапсырыс бер 8-727-221-0595. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. 221-0595. Сау мал. Дерттің шипасын дәстүрден ал. Қымбатты көрермендер, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырымыз бала не көреді деп аталады, хабарласыңыздар. Енді Әйгерім ханым, айтыңызшы, жалпы қазіргі кезде кіп кішкентай балаларымызда қызғаншақтық, агрессия дегендер, жаңағы осы Спанч Боб, жаңағы Кунг-фу Панда деген жаңағы мультсериалдар бар. Мүмкін осындай мультсериалдарды көргеннен кейін баланың бойында осындай бір қасиеттер расымен пайда бола ма? Психологиялық тұрғыда. Психологиялық тұрғыдан жалпы оны атақты психологтардың өздері де айтып кеткен, Жан Пиажент өзі айтып кеткен, педагог Макаренко да айтып кеткен, Сухамлинский да айтып кеткен.
бала ең алғашқы өмірге келгеннен баста ол таза тақта сияқты деген. Ешқандай жазылуы жоқ, ештеңке жоқ, таза. Ол жаққа кім қалай не сіңдіреді, сол қалыптасады деген. Ол рас нәрсе. Баланың түйсігіне сол қалыптасады. Енді расымен де ол көрген нәрсе балаға агрессия тудыртып алып келетін ол растық. Мысалы бала не көреді және не естейді, нені қалай қабылдайды, тура соны жасайды. Жаңа мысалы апамыз айтып отыр ғой, ағудайым жаңағындай пенсияны уақытымен берсінші деген сияқты. Мысалы естіген нәрсесін солай қабылдап тұр. Енді олар оны қалай жою керек, не болмаса ол сондай бала болып кеткен жағдайда олармен қалай жұмыс жасау керек. Мен айтам, мысалы мен өзім жақсы көрем, өзім мен психолог болғаннан кейін мен өзім Люшерді жақсы көрем. Люшер ол түрлі түсті бояумен арт-терапиямен жұмыс жасаған кісі. Люшер деген психолог. Яғни ондай агрессияға келген баланың ең алғашында ата-ана отырып онымен бірге сурет салу керек. Арт-терапия үнемі сурет салу керек. Одан кейін пластилинмен жұмыс жасау керек. Қолға жұмсақ пластилинмен. Егер бала 3 жас болса, 3 жас пен 5 жас аралығында сондай бала агрессияда жүрген бала, не болмаса гиперактивный дейді ғой, жаңа секіріп жүрген, сол баланы бір орынға отырғызып қойып, солай жұмыс жасау керек. И содан кейін әр баланың жасаған жұмысына қолдау көрсету керек. Қолдау. Не салмаса да, қорқынышты нәрсе салса да, қолдау көрсету керек. О, молодец, жақсы нәрсе салыпсың. Түсіндірші деп сол баладан сұрау керек. Не салдың сен, айтпашы маған деп. Сонда бала өзі түсіндіреді. Енді бұл былай келген кезде балаға көңіл бөлу, иә? Көңіл бөлу. Енді қазіргі кезде ата-аналар жұмыста. Тіптен жаңағы жұма бала апа да айтып отыр, әжелердің өзі қазір жұмыс істейді, мысалы. Баланы бақылап жатқан ешкім жоқ. Жаңағы балабақшада болса, балабақшада, одан кейін қазір енді карантин дедік, иә, үйде болды балалар. Мысалы, өтірік айтпай қояйық, өзімізде қонақ келсе, не болмаса жаңағы үйдің бір шаруасы шығып қалған кезде тыныш отыра тұрсын, осы жаңағы аяғымыздың астына оралмасын дейміз да, өзіміз вайфайды қосып жаңағыдай қандай көргің келеді сондай көр деп айтамыз енді. Мен айтайын, бұл негізінен бар ғой. Өзіңіз де міне беремін деп отырсыз, иә? Иә, беремін. Ол растық нәрсе. Шектемеу керек демек, иә? Шектемеу керек, бірақ уақытымен болу керек те, әр нәрсе өзінің нәрсе уақытымен болу керек. Мен мысалы ата-аналарға айтар едім, ата-аналар қазіргі ата-аналар, мысалы мен өз қатарластарым барлығы ата-аналары тайм менеджмент деген жоқ. Ата-ана өз уақытын реттеп қою керек. Мысалы сол аралықта үнемі сол тайм менеджменттің ішінде балаға деген көңіл бөлу. Мысалы Арнайға, Нұрайға көңіл бөлу. Тайм менеджмент үнемі блокнотқа алып отырып та жазып қою керек. Арнайға, Нұрайға, балаға. Бәрі жаза бермейді ғой енді әйгерім. Соны қалыптастыру керек. Қараңыздаршы, біздегі қазіргі қоғамдағы ең ақсап тұрған нәрсе осы. Біз бар ғой, біреуге бүйтіп итере салғанды жақсы көреміз, да? Мектептегі бала болса, мектептегі мұғалімге итере саламыз, не болмаса бір осындай әлеуметтік қоғамға итере саламыз. А негізінде әр ата-ана тікелей ол өзінен бастау керек. Мысалы ата-ана расымен де өзінің баласына жан ашса, мысалы мен өзімнің баламды қалай көремін. Мен мысалы үнемі айтам ол балаға. Кішкентай кезінен мен үйреттім тудың не екенін. Мен айтам, ту көк ту, Қазақстан, бұл Қазақстанның туы деп. Көрген жерінде туды көргенде мама Қазақстанның туын қара, ту дейді. Өйткені солмен бала өседі де, ол тудың маңыздылығы не деп айтам, бұл ту жерге түсіп қалмау керек. Бұл ту осылай жүріп тұру керек. Сіз барлығын енді үйретіп отырасыз, енді жаңағы дүниеде бұл, иә, мысалы маман болғаннан кейін сіз солай жасайсыз, ал енді уақыты жоқ деген, иә, мысалы адамдар бар, иә. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Қайырлы кеш. Саламатсыз ба? Сұрақтарыңызға амандық тілеймін. Рахмет. Бағдарламада кеше қалдым, мен балалар туралы айтып кеттім. Қазір балалар кінәлі емес, мына кінәлі. Бұдай ата мен апа ата-ата болып істеген тегі болып істеген. Мына қазіргі заман дейді, телефон дейді, соның бәрін бір кінәлі қалады, әлеміде кінәлі ата-анасы. Үлкен кісілер. Ата әжесі. Ол баланы дамыту керек, көтеріп көрек. Жанашым айт. Көбі басып отырады, тұрсып отырады, сол сияқты. Ол бала түкті кінәлі емес. Заман да кінәлі емес. Қазіргі ата ата жоқ, ата ана өзіміз кінәлі емес. Рахмет хабарласқаныңызға. Енді жұма бала апа, жалпы балалар кінәлі емес деп айтып жатыр, иә. Мүмкін ата әжелері кінәлі деп жатыр, олардың өздеріне мүмкін ертегі айтпаған шығар. Мүмкін. Ол ойды ойламаймын енді. Например,
например, болып кетті ғой. Мысалға, мен өзімнің балалық шағымды көз алдыма елестететін болсам, біздің заманымыз, біздің дәуіріміз, мынандай интернет болған жоқ, телевидение болған жоқ. Мына жарық шамның өзі кейінде жанды, осы 60-шы жылдардан кейін жанды. Оғанға шейін жаңа керосин шаммен отырдық. Сонда біздің шұғылданатын нәрсеміз жаңағы аналарымыздың айтатыны кітап оқу. Сонда кітап та көп емес. Кітапхана деген жоқ ауылда. Сон бір менің ұстазым мұғалімнің үйінен кітап алып, бір қазақ епосы деген әлімгі үшін көз алдында менің қалың қызыл кітап, сырты қызыл шүпірекпенен қапталған, сыртында сары менен жазылған қазақ епосы деген қалың кітап. Сол кітапты анам үйін жаңағы кісілерден сұрап алып келетін. Алып келетін дағы кешке жақын ас ішіп болғаннан кейін, ал енді мынаны қызым оқып бер бізге дейді, апам бар, нағашы апам. Содан жаңағыны мен оқиым ғой. Оқығанда әсіресе ойымда қалғаны жаңағы бозынген дегенді оқ. Ботасынан айырылып, боздап, анау жылап, сондай бір аянышты сөзбенен мен оны дегенің әндетіп оқып берем ғой, бозынген, сүйткенде, бүйткенде. Ана кісілер жылап отырып тыңдайды. Содан кейіннен әлгі Максим Горкийдің Повар Смуруйды оқыған уақытта ана кітапты оқытып алып жылайды ғой ана Смуруй. Сол көз алдыма келетін. Сонда жаңағы кісілер беріліп тұрып, жаңағы үлкен кісі сол кезде. Солар жаңағы кітаптың мазмұнына беріліп, өздерінің бүкіл болмысымен соны өткеріп тыңдайтын. Өздері соны сөйтіп тыңдағаннан кейін балаларға да соны олар зердесіне құйғысы келетін. Мен өзімнің көзімнің ашқаннан бері қарай анамның, жаңағы нағашы апамның айтатын оқы, бәрі кітапта қалды. Деп. Сол біздің кітап оқығанымызға оқысы еш уақытта ренжімейтін. Сосын қолыма тиім түссе, мен кейініректе 5-ші оқу бітіргеннен кейін интернатқа кірдім. Сол ауданның орталығындағы қолыма тиын түссе, мен кітап магазиніне барып кітап алып келем. Оған менің анам қуанады. Иә. Енді Жұмабала апа, расымен жасыр. Қазір жаңағы сұрақты түйіндейін. Қазіргі уақытта солай қызығушылық жоқ. Соны ата-аналардың қызығушылығы жоқ. Иә, апа, енді дәл осы жаңа қызығушылығы жоқ дегенге сұрақ айтайын деп отырмын. Жалпы қазір жасыратыны жоқ. Мысалы, ата әжесі ертегі айтатын болса да балалар тыңдамайды оны, иә. Жаңағы YouTube-ты ашып алады да, жаңағы өздеріне қызықты шетелдік жаңағы, иә, өзіңіз айтып отырсыз, иә. Сондай мультсериалдарды көп көреді, иә, расымен. Оған қалай шектеу қоямыз біз, мысалы, шетелдік мультфильмдерге? Мен, мысалы, өзім айтайыншы, мен, мысалы, балаларыма үнемі ізденісте боламын ғой, иә. Ізденісте, мысалы, мультфильмдерді көріп отқан кезінің өзіне, бала жаңа не үшін шетелдік мультфильмдерге қызығады? Ол жаңа аты шабыста емес, ол жақта сюжеттің жаңа түсірілімі жақсы да. Бізде қазір ақсап тұрған осы нәрсе. Ертегі бізде көп, мысалы, Жұмабала апаны өзіңе, мысалы, мына ертегіні алып, жақсылап тұрып, кинофильм, мультфильм түсіруге болады. Бізде сол жағдай жоқ. Ол нәрсе ақсап тұрған нәрсе, мысалы, шынымен де. Бізде кәдімгідей сол себепті анимация бізде дамымаған. Анимациялық жағдай бізде мамандық вообще дамымаған. Әйгерім ханым, сөзіңізге орай бір бейне сюжетке кезек берейікші. Қазіргі уақытта киноның түрлі жанрын көруге мол мүмкіндік бар. Таңдау өз еркіңізде, көңіліңіз қалаған кез келген фильмді тамашалай аласыз. Дей тұрғанмен қазірде өзектілігін жоймаған мәселенің бірі атаулы саланың бала психологиясына әсері. Психолог мамандардың пікірінше, қорқынышты, жауыздық көріністер бар туындылар балаға теріс ықпал береді. Одан негативті әсер алып, эмоциясын басқара алмайтын агрессияға бейімделуі мүмкін. Аяушылық қасиеті жоғалып, кинодағы әрекеттерді қалыпты деп көретіндік жасауға ұмтылып, еліктеушілік пайда болады. Егер 12-16 жас аралығында қорқынышпен күресу оңай болса, есеген шақта қиынға түседі. Сондықтан баланың санасында жаман жайттың сақталып қалмаған абзал. Бұл тұрғыда ата-ананың қолдауы, көңіл бөлуі қашанда маңызды.
қымбатты көрермендер, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі сұралғының тақырыбы «Бала не көреді» деп аталады. Хабарласыңыздар, ой бөлісіңіздер. Енді Айгерім ханым, жаңа хабардың басында да айтып өткен болатын бізге. Жалпы біз қадағаламаймыз ғой. Балалар жаңағы ұялы телефоннан қандай жаңағы мультсериал көріп жатыр, иә? Қалай істейміз енді жаңағы? Ең бірінші, біз қадағаламай жатырмыз ау емес, негізі қадағалану керек ол. Ол ата-ананың міндеті ол баланың. Мысалы, Айгерім ханым, қараңызшы, мысалы, психологтар көп жағдайда былай айтады. Бала кішкентай кезінде нені қабылдап қалады, сол өмір бақи жаңағы сол мен жүреді деп, жаңағы сақталады деп. Ол үшін рас, ол үшіндық нәрсе. Енді қазіргі таңда, мысалы, расымен де балалар ондай көрген нәрсені мида қабылдайды. Ең қатты қабылдайтын, мысалы, мен айтайын, 3-4-5 жастағы бала дедім, қалай жұмыс жасау керек екен. Мысалы, жаңағы агрессия туындаса, қалай жұмыс жасау, сурет салдырту, пластилинмен жаңағындай қолмен жұмыс жасату. Ең қиын жағдай, мысалы, қазір мистер айтайын, ол ең өтпелі кезең балаларға. Жасөспірімдік шақ бар ғой. Олар қорқынышты жаңағыдай. Ол ең қиын нәрсе сол жағдай. Баланы сол жағдайға дейін, сол өтпелі кезеңге дейін ата-анасы жақсылап қадағалап алса, өтпелі кезеңнен өтіп жатқанда бала өзінің жағдайын түсіндіріп ата-анасына айтады. Бізде керісінше ата-аналар жұмыс жасайды. Өтпелі кезеңге дейін еркіндік беріп қояды, өтпелі кезең келгеннен кейін алады, ол баланы ұрады, соғады, неге көріп аясың, не үйрендің. Демек өздері жіберіп алған. Әрине. Енді өтпелі кезеңге дейін балаға үнемі қолдау жасап жүріп, мысалы, мен сіздерге айтайын, мысалы, күп-попты айтайық, жас өспірімдік шақта күп-поп, барлықтар шаштарын қызыл жасылға бояды. Ол өтпелі кезең, қазір ол 91-ның өзі де жоқ қазірші, ол да бір уақытша болды, қазір ол жоқ, бар болған менде, қазір ол жастары оны тыңдамайды. Мен, мысалы, өзімнің жас өспірімде бар ғой орта, мен солармен үнемі сырласам, паркке шыққан кезде әңгімелесем, өзіме қызық. Өйткен мен өзім соны қалаймын, сұраймын. Сонда олар қазір айтады, бұрын қызыққан біз қазір қызықпаймыз дейді. Өйткен олардың уақыт өтіп кетті, өтпелі кезеңнен өтті. Сол арада ата-ана кейбіреу оны... Бақылауда ұстау керек. Бақылауда ұстаған ата-аналар уақытында бала есін жиды. Бақылауда ұстай алмаған ата-аналар, олар қазір шыны керек. Жаман жолға түсіп атыр. Өзіне қарсы ойлады. Айгерім ханым, рахмет. Енді біздің хабарымыз бірер минуттан кейін аяқталады. Жұма бала апа. Көп ата-аналар былай деп айтады. Жаңағыдай, неге ертегі оқымайсыңдар десе, жаңағы ертегілер жоқ. Ертегі кітаптарды таба алмаймыз. Одан кейін қазақтың жаңа өзіңізде айтып отырсыз, мультсериалдарын балалар көрмейді деп. Өзіңіз кітаптарыңыз жайлы айтып өтсеңіз, одан кейін жаңағы интернеттен оқуға болады дедіңіз. Көрермендерге айта кетіңізші осы жайлы. Енді мына... Мұна кітапты, бұдан 10 жыл бұрын шыққан. Кітапханаларда бар? Е, 10 жыл деп айтам бі, 10 жыл шыққан, е, 10 жыл, 10 жыл оқпалды. Кітапханаларда бар, бұл 1000 данамен шыққан болатын. Бұл енді көптіп таралды кітапханаларға. Ішінде қанша ертегі бар? Ішінде 260 ертегі бар. Бұны жаңағы сол осы телевидениеде істеп жүрген уақытта, хабар жүргізіп жүрген уақытта, Бейсен Абаевичтің идеясыменен жаңағы Серік Үмбетовтен рұқсат алып, грантпен шығарғанбыз. Шықты. Мына кітабыңыз? Ал енді мына кітап бір шама ертегі андағыға кірген ертегілер бар. Сосын кейін қосымша тағы да ертегілер қосын. Бұның ерекшелігі мына жерде 40-қа жуық сценарийлар бар. Жаңғы ертегіге негізделіп жасалған бала бақшаларға, бастаушысын оқушыларына сахнада. Апа, бұлай камераға көрсетіңізші, көрермендер назарын. Сахнада қойылым ретінде көрсететін, өйткен балалардың көру қабілеті де жас кезінде дамыған, олар жылдам қабылдайды, сіңіреді өзіне. Сонда мынаның ішінде 40 шақты сценарий жазылған жаңағы сахналық көріністер. Жаңағы ертегілер, осы ертегілердің негізінде жасалған. Демек, сіздің осы кітаптарыңызды кітапханалардан алса болады? Бұл енді 500 данамен шыққан. Бұның 300 данасы таралымға, кітапханаларға кетті. Енді бір шама кітапханаларда бар екен, кітапханаға түскендер өткенде мені шақырып, онлайн кездесу жасап жатыр оқушыларменен, сонда осы кітаптар жайында әңгімелестік. Ол бір шама мектеп кітапханаларына түсіпті оқушыларға. Апа, бұлны кез келген жастағы балаларға оқып береміз? Е, бұл болады, е. Мынау әсіресе бастаушы кластың балаларына, сосын кейін жаңағы одан да кішірек балабақшаның балаларына. Жұма бала апа, рахмет.
20 секунд қана қалды. Қортынлайшы, қысқа да нұсқа бір аға осы сөзбен. Енді қортынлағанда әр атаны ең бірінші өз баласына жанашыр болу керек. Әр атаны өзіне жанашыр болса, өзіне жеке басына жанашып тұрса, ол баласына да жанашы. Рахмет. Жұма бала айтар. Әр атаны баласына ең құрып кеткенде 20 минутты. Рахмет. Қымбатты көрермендер, хабарымыз аяқталды. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Аман саулықта жүздесейік. Сау болыңыздар.